ал саламатсыздар ма кеш жарық так қатарымыз көбейген сияқты да адам көбейген сияқты қош келдіңіздер дегім келеді баршаға 18 адам бар екен біздің қазақстандықтар қашан белсенділік танытады екен қашан біздің қазақстаннан кемінде бір 400-500 орын дейді біздің қазір вебинарда сол 500 орынның бәрі біздің қазақстандықтармен толып кетсе қандай керемет болар еді өйткені 60 000 адам болатын болса августта соның 80% біздің қазақстаннан тараған өзбекстанның азаматтары бола ма қырғызстанның азаматы бола ма осы біздің азия елдері екені хақ сондықтан бірақ өкінішке орай біз белсенділік танытпаймыз ол нәрсе біздің көшбасшыларымыздан ба деген ой бар көшбасшылар өтініш егер де біз командамыздың жақсы өсіп өніп кеңейінен өрісі кеңінен тарасын десек осындай вебинарға кіруді қамтамасыз етіп берсек қандай керемет болар еді өткенде герместің соңғы вариантын шыққанда 75 адам болған еді сол бір сағым сияқты қазір көрінбейді 18 000 адам 19 000 адам болды ал кеш жарық баршаңызға менің аршын исмаилова слушаш мен оңтүстік қазақстаннанмын қазіргі таңда бізде уже 19 адам келатыр екен керемет бұл проектте қазіргі таңда міне декабрьдің соңғы 2 күн жылдың соңында декабрьдің сол бітуіне 2 күн қалған кезде мен осы проектке келген едім және аллаға мыңқа айтара шүкір айтамын неге өйткені бұл проектте мен өте көптеген нәрселерге қол жеткізе алдым кешегі қайырлы кеш саламатсыз ба бұл проекттің кереметтігі неде шекараны білмеген Аргус шектеуді білмеген Аргус десем артық айтпасам керек неге өйткені қазіргі таңда көптеген бизнестер бар и оны маған өтірік айтқызбайды қазіргі таңда өте көптеген адам түрлі бизнестермен айналысып жүрген жағдайы бар тек қана Аргус емес басқа проекттерде жұмыс жасап жатқан адамдар бар бірақ неге Аргустан айналшықтап шығып кете алмайды егер де сіз енді бастап жатқан жан болатын болсаңыз не нәрседен бастайын деп ойлап жатқан болсаңыз әлде ойыңызда әлде мынау миыңыздың бір бұрышында жүрегіңіздің бір бұрышында Аргусқа деген күмәніңіз болатын болса оны тездетіп сейілтіңіз деп айтқым келеді неге өйткені сіз осы вебинардың соңынан кейін соңына дейін егер де қалатын болсаңыз ол неліктен бүкіл сіздің күмәніңізді сейілтетін не нәрсе екеніне көзіңізді жеткіземін деген ойдамын Аргус ноябрь айында яғни былтыр 2021 жылы ноябрь айында Ұлыбританияда тіркеуден өткен бұның негізін қалаушы жалғыз адам және де админ 777 деген сол кісінің егер де байқасаңыздар герместе әрқайсыңыз куда поставить деп уже кіріскен адам болсаңыз мына столда мына томда қайда барам мына томда қайда барам деген ой болатын шығар сол кезде кіретін болсаңыздар админ 777 деген сол біздің Альбина Нарболатова ол кісі біздің компаниямыздың негізін қалаушы қазіргі таңдағы жалғыз так саламатсыз ба бақыт қазіргі таңда ол кісі біздің жалғыз негізі қалаушы және біздің компаниямыздың иесі Аргус Аргус деген егер де байқасақ ежелгі римдағы золотой руно дейміз ғой қазақ тілінде енді білмеймін ол руноны қалай айтатынын бірақ алтын қойдың терісі десем бола ма сол теріні алу үшін аргонавттар бірталай басына хикаяларды өткізеді сол Аргус қазіргі таңда біздің осындай керемет бір жобамызда алтынға ие болуға бір мүмкіншілік беретін жоба өйткені бұл жерде сіз бар болғаны 1 доллардан 3 доллардан 12 доллардан бастауға толық мүмкіншілігіңіз бар және де осындай аз ғана қаражатпен бастап көптеген жетістіктерге қол жеткізуге әбден болады ең бірінші айтқым келетіні мен мынау жаңағы бір жайт
Бұл жерде сіз қаражат жағынан, таныс жағынан, қай жағынан алатын болсаңыз да, қарым-қатынас болатын болсын, мағыналы болатын, яғни қаржылай болатын болсын, рухани болатын болсын, шектеуі жоқ компания десем артық айтпаймын. Өйткені, міне қазір мен ашып көрсетейін. Так, бірінші, қазір экранды ашайын. Кез келген нәрсе, негізі қытайлықтар айтады ғой. Егер де сіз өзіңіздің жұмысыңыздың жемісін бір жыл бойы көргіңіз келсе, гүлегіңіз дейді. Егер де сіз 10 жыл бойы көргіңіз келсе, онда алма бағын егіңіз дейді. Егер де сіз өмір бойы көргіңіз келсе, істеп жатқан жұмысыңыздың жемісін, онда адамдарға үйретіңіз дейді. Яғни білген нәрсеңізді адамдарға үйретіңіз деген мағынада айтып жатыр. Иә. Мен оны сіздерге анадан көрсеткім келеді. Неге біздің қазіргі таңда проектіміз, яғни жобамыз стол емес том деп аталып жатыр. Мен бүгін осыны неғылған кезде өте қараңызшы міне. Қай қайсын алатын болсақ, мысалға қараңыз, Геката. Қазіргі таңда міне мынаның бәрін скачать етіп қараңызшы. Этим утром все изменится. Мотивационный, да? Как снимать крутые сторисы? То есть, қазіргі таңда, пәленбай сом беріп, біздің үйрену, яғни білім алу мүмкіншілігін беріп отыр. Пәленбай сом беріп, біз осының бәрін сатып алып жатырмыз. Мен білетінім, мысалға, WhatsApp-та, ВК-да, бұл жерде қалай жұмыс жасау керек. Қараңызшы, раскрутка групп ВК, бесплатные инструменты дейді. Продвижение ВК через разные типы контента. Я внесу контент. Ты можешь хавай жасау керек. Мышление здорового человека. Енді қараңыз, самые эффективные способы продвижения в Инстаграм. То есть, қазіргі таңда, осының бәрінен, біз өзіміздің белгілі бір томға келген кезде, деңгейге келген кезде, осыған бір қол жеткізе аламыз. Қараңызшы, стористің өзін қалай стимат ету керек. Мен үшін мысалға да аффирмация. Аффирмация, қазіргі таңда, мен бірінші кезде бұрын аффирмацияға аса көп мән бермейтінмін, бірақ аффирмацияны осы бір айдың көлемі ғой деймін. Мен жақсы бір зерттеп бастадым. Білесіз бе, өте қызық дүние екен. Access Bars деген бір жоба, Access Bars деген бір ағымнан келген дүние екен. Яғни адамның ұйықтап жатқан мына ми қатпаршақтарындағы белгілі бір пайызы ғана жұмыс жасайды. Енді бұл Access Bars ұйықтап жатқан мидың қатпаршақтарын жұмыс жасауға мүмкіншілік береді екен. Мына түп түйсіктің негізінде, түбінде мына аффирмация солай жұмыс жасайтын жақсы бір қасиеті бар екен. Көрдіңіз ба? Осының бәрін біз бар болғаны 1 долларға, 3 долларға, 12 долларға алуымызға болады. Мен білетінім Инстаграмда қалай жұмыс жасау деген мысалға бізде мына Қуаныш Шонбай бар емес па? Қуаныш Шонбайдың қанша сабақтары бар. Сол сабақтарын біз қолай просто ала алмаймыз. 250-300 мың теңгеден жоғары тұрады ол сабақтар. Егер де сіз өзімен жеке, егер де оның жеке кездесіп, жеке өзінен сабақ алғыңыз келетін болса, ол деген миллиондар тұрады. Ал мына жерде 1 долларға, 3 долларға, 5 долларға басталған жобада сіз солардың негізін, яғни фундаментальные знания деп айтамыз ғой, мынау іргетасын қалаған білімді осы жерден алып ары қарай дамытуға толық мүмкіншіліктеріңіз бар. Бұл деген керемет. Сондықтан да қазіргі таңда біздің әрбір бұрынғы столымыз том деп аталады. Сондықтан да. Ал енді тағы да мен сіздерге айтқым келгені, бүгін үш жобаны тілге тек қылғым келіп отыр. Үш жобаның оның біреуі Артемида, Алим және де Гермес. Осы үш жобаны өзім белсенді істегеннен кейін мен сол жобалар жайлы айтқым келіп отыр. Осы жобаларда қалай қаржылай бостандық алуға мүмкіншілігі бар екенін және де осы жерде именно Аргоста, басқа емес, осы Аргоста интернет бизнесті сіз өзіңіздің таныс тамыр, өзіңізге жаныңызға жақын жайсан жандарды табатын бір мүмкіншілік. Не үшін? Өйткені мен қазіргі таңда өзімнің спонсорымды мүлдем көрген емеспін. Менің командамда бар партнерлар, мен оларды мүлдем көрген емеспін. Бірақ дегенмен ол адамдармен қоян-қолтық жұмыс жасап жатырмын.
иық тіресіп бірігіп белгілі бір мақсаттарға яғни мақсат қой соған бірге жылжыватқан жағдайымыз бар. Так, неше 34 адам болған екеміз. Керемет. 19 адам басталған еді, қазір 34 адам отыр екеміз. Бірақ мен тағы да таңғалатыным, мына жерде орыс ағайындарымыз да, яғни қазақ тілін түсінетін шығар, иншалла. Біздің Қазақстанның орыс қазақтар орыстары шығар деген ойдамын. Қазақша түсінсеңіздер, орыс ағайындар бір плюстарыңызды қойып қойсаңыздар. Саламатсыздар, Раиса, да? Так, Таранова Лариса дейді. Ал енді қараңыздар. Мен қазір Алин, Артемида және де Гермес дейді нелерді көрсетіп кетейін. Енді қараңыздар, ағайын. Экранды көріп тұрсыздар ма? Экран көрініп тұр ма? Айтасыздар ма? Экран көрініп тұр ма екен, достар? Плюстарыңызды қой жіберіңіз, егер экран көрініп тұрса. Экранды көріп тұрсыздар ма? Көрініп тұр, керемет. Болды, ары қарай жалғастырамыз онда. Енді қараңыздар, Артемида деген жоба. Мен негізі бұл бизнесті Алинктан бастаған едім. Бір доллар екінің бірінің қалтасында бар, ол оңай басталатын жаңағы жоба ғой деп. Бірақ өкінішке орай дұрыс жасамаған екенмін. Егер де маған қазір бизнесті қайтадан жаса дейтін болса, мен Артемидадан бастар едім. Не үшін? Өйткені Артемидада, иә, Декатадан бастағанда қазіргі таңда өте жақсы, бірақ Деката кейіндеу келді. Деката бізге февраль айында келді. Ал енді февральдің соңына қарай келді даже, да? Енді мен декабрь бастаған кезде Артемида болатын. Вот сол Артемидадан бастамағанына өте қатты өкіндім. Және де золотой треугольник деген ұғым бар. Яғни үш орынмен бастаған абзал. Сіз келдіңіз міне Артемидаға. Бірінші том, яғни бірінші өзіңіздің бастаған қадамыңыз 1 доллардан басталады. Және де өзіңізге бір орын аласыз. Бұл накопительный. Екінші томнан сізге 12 доллар келеді. Үшінші том накопительный, яғни жинақтау. Төртінші том 72 доллар әкеледі екен. 72 доллар былай қарасаңыз да, былай қарасаң көп емес ақша. Бірақ дегенмен, мен білетінім оңтүстік төңіректе біздің Қазақстанда осы 72 долларға бір ай бойы жұмыс жасайтын адамдарды білемін. Яғни біреу бір ай бойы аянбай, сыпырғы, шашы сыпырғы қолы көсеу болып жұмыс жасап жатқан адамдар алатыны бар, ал мынаны сіз бір сағаттың ішінде істеп алуыңызға да толық мүмкіншілігіңіз бар. 5. Накопительный, жинақтау. 6-шы томның бірінші келген адамы сізге 170 доллар әкеледі екен. 170 доллар. Соның ішінде 20 доллар кураторға. Яғни куратор дегеніміз не? Осы бизнестағы сізді шақырып әкелген адам. Егер де сіз осы бизнесқа бір адам тіркеген болсаңыз, сіз куратырсыз, яғни сіз спонсорсыз. Сіздің спонсорлық қаражатыңыз. Бұл жерде 20 долларды мен таңғалғаным, сізден өзіңіздің шақырған адамыңыз босып кетсе де түседі екен. Мен оны оң нәрсеге куәгер болдым. Яғни сіз адам сізге келген, Алладан келген аманат. Мен өзім командама келген әр адамды Алладан маған келген аманат деп қабылдаймын. Және де бұл жерде де Алладан келген аманат. Сол адамды 6-шы томға келген кезде, қалтасына қаражат түскен кезде, сол түскен қаражатының 20 доллары сізге де түседі. Сондықтан қасымыздағы, айналамыздағы адамдарға немқұрайлы болмай, неғұрлым көп көмектесетін болсақ, сол ғұрлым біз өзіміз де қалталы боламыз. Және де өтініш, жаңа бастап жатқан партнер, көп деген біздің админдарымыз қанша шыр-шыр етіп күндегісін күнде айтып жатқан жағдай бар. Регистрацияны үйреніңіздер, почтаны үйреніңіздер. Бүгін жаңағы, бүгін емес, кеше 66-дағы бір апайымыз бәр нәрсені мен енді осы Аргосқа келіп үйреніп жатырмын дейді. 66-дағы ағайын үйренетін болса, біз неге жасай алмаймыз? Егер де сіз өзіңіздің бизнесіңізге ие болғыңыз келетін болса, онда сіз тіркелуді, регистрациямен, яғни мынау email-мен, электронный почтамен жұмыс жасауды, онымен қосымша ақшаны алуды, салуды, шығаруды, ішкі переводтардың бәрін үйреніп алғаныңыз абзал. Оны үйренбесеңіз болмайды.
міндетті түрде. Және де бүгін бір керемет нәрсені кеше жазды, оғанда мен бір күліп алдым, велосипедке отырған аю. Мен үнемі өзімді сонымен теңеймін. Жасым қазір 50-де бола тұра, осы бір нәрселерді бәрін жаңадан үйреніп жатқан жағдайым бар. Сол жаңадан үйреніп жатқан жағдайларымды кейде болады, кейде бірденен болады, кейде болған кезде мен өзімді сол велосипедке отырған аю сияқты сезінемін. Енді қараңыз, 20 доллар. Бірақ дегенмен, егер де сол аюды бірнеше рет отырғызатын болсақ, циркте жүр ғой, қанша аю велосипедке отыр. Сол аюлардан қай жеріміз кем? Неге біз оны үйрене алмаймыз, ағайын? Сондықтан әр адамға өз нанын өз қолына ұстатып, не дейді? Егер де досым қарны тоқ болсын десең, балық берме дейді. Қармақ берді. Қармақ беріп, сол балықты ұстауды үйрет дейді. Көрдіңіз ба? Яғни арқамызға келген, Алладан келген аманатқа қармақ ұстау үйретейік. Осы жерге тіркеуді үйретейік. Және де осы жердегі қалай қаражатқа жетуге көмек берейік. Сол кезде бізге де Алланың нұры жауады. Міне қараңыз, 20 доллар кураторски келіп отыр. Соның ішінде тағы да 20 доллар фонд проекті дейді. Яғни осы жобаны дамытып атқан адамдарға келеді екен. И 6 доллар бонус благотворительный фонд. Благотворительный фонд дегеніміз, яғни қайырымдылық. Алла тағалам бізге берушілердің қатарынан етсін. Берушілер болайық. Вот осы жерде, егер де біз ұмытып кеткен болсақ, егер де біз белгілі бір жағдайлармен қайырымдылықпен айналысқан жоқ болатын болсақ, компания бұл жағында ойлап қойды біз үшін. Яғни бұл жерде де бізде шектеу жоқ, мейірімділік шектеу жоқ, қаражат шектеу жоқ, рухани шектеу жоқ, бұл жерде достыққа шектеу жоқ, мүмкіншілікке шектеу жоқ, бұл арбыз. И осы жерде 6 доллар біздің қайырымдылық қорымызға келеді екен. Ал екінші адам келгенде бізге 216 доллар түседі екен. Бас аяғы бірденен өзіміздің карточкамызға шешіп алатын доллар 490 доллар. Яғни бір орыннан келетін 490 доллар. Ойланып көріңіздерші, 490 доллар қазіргі таңда енді группа санайтын болсақ, жобамен бұл 250 мың теңгедей ақша. 230 мыңдай сондай. Кешіріңіз мені, дәл осы Артемиданы сіз мен жаңа айтып кеттім. Үш орынмен треугольник болып келіңіз деп. Треугольник болып кеткенде мынаны үшке көбейтіңізші. 250-ді үшке көбейткенде 750 мың теңге. Ағайын, үш орын треугольникпен келіп, бір айдың ішінде сол үшеуін осы жерге әкелетін болсаңыз, 6 томды өту үшін көп адам кетпейді, көп адам саны керек емес. Бар болғаны сіздің қатты қалауыңыз. Және де, не дейді, бала сияқты армандап, ересек сияқты іс әрекет жасайтын болсаңыз, мынау 490 доллардың ауылы ұзақ емес. Сіздің отырсыздар ма? Артемида өте оп оңай жоба. Неге мен жаңа айтып кеттім? Егер де мен осы бизнесті біліп түсініп бастағанымда мен Артемидадан бастар едім деп. Өткен Артемида өте оңай, өте жеңіл және қысқа. Түсініп отырсыздар ма? Мынау 170 долларды алғанда мен Олимптің 10-шы томынан бастап кетер едім. Ол үшін сіз Олимптің 1-ші томына 1 доллармен тіркеле аласыз. Енді қараңыз, 10-ші томға бірденен келуге мүмкіншілік бар еді мына жерге. Көрдіңіз ба? Артемидамен бастағандарға. Ал енді 10-ші том 162 доллар тұрады. Қараңыз, 170 доллар мында түсетін болса, егер де сіздің бизнесқа енді келіп жатқан адамыңыз болатын болса, оларға осылай түсіндіргеніңіз абзал. Бірінші осы жерге кел. Немесе Гекатадан баста десеңіз де болады. Өйткені Гекатадан бастайтын болсаңыз, ол жерде Олимп та бар, Артемида да бар, Плутос та бар, Титанға да переход бар, да? Именно сондықтан Герместе, қазіргі таңда Гермес деген біздің жобамызда Гекатаға переход бар. Ол жерде Олимпқа, Артемидаға емес, именно Гекатаға переход бар. Егер де сіз қазіргі таңда біздің жаңадан келген адамдарға Гекатадан, Герместен шектеу қойды. Біз жаңа адамды жерге тіркей алмаймыз, ол жабық клуб болды. Бірақ дегенмен Гекатаға тіркеп, сол жабық Герместегі адамдардың демеуін, қолдауын алуға болады. Енді Олимпта сіз қазір келдіңіз, 1 доллармен Олимпқа тіркелдіңіз.
Екінші томда сіздің өзіңіз салған бір долларыңыз қайтып келеді. Үшінші томға келгенде бұл жинақтау қоры. Төртінші том бізге 3 доллар береді екен. Енді қараңыз, 3 доллар. Біз егер де бұл жерге 3 орынмен келетін болсақ, 3 долларымыз бізге уже қайтып келді деген сөз. Бесінші том накопитель жинақтау. Алтыншы томда 5 доллар. Және де қараңыз, 5 доллар нақты сіз карточкаға шығара аласыз. 3 доллар бонус. Бонус дегеніміз не? Қараңыздаршы ағайын. Неғұрлым көп клоныңыз болса, соғұрлым сіз табысты боласыз. Міне де қараңыз, 490 доллар. Да, Артемидадан келетін, жаңа айтып кеткен Артемидадан 490 доллар. А представьте, сізде 10 орын болатын болса, сіз оны айналдырып осы 490-ды алып келе бересіз. Түсінесіз ба? Бірден 10 орныңыз бірдей көтеріледі. Бір орныңыз бар ма? Бір орныңыз көтеріледі. 20 орныңыз бар ма? 20 орныңыз бірдей көтеріледі. 490-ды бір рет емес, 10 рет алыңыз. Әр апта сайын алыңыз, әр күн алыңыз. Неңіз кетті? Енді қараңыз, бәрібір істеп жатқан нәрсеңіз ғой. Не дейді, қазақта сөз бар емес па? Шешінген судан тайынбас деген бар. Ақыр шешініп істедік па? Ары қарай жүзейік. Енді қараңыз, 6-шы томда 3 доллар бонус. Яғни осы 3 долларға сіз қалаған жобадан, қалаған столдан өзіңізге клон ала аласыз. Және 1 доллар благотворительный фонд. Жаңа айттым ғой, берушілердің қатарынан болайық дегенім осы. 7-ші том бізде қайтадан накопительный. Қараңыздаршы, 7-ші том, 8-ші томда жаңа мен айтып кеткен керемет бір дүниеге қол жеткіземіз. Яғни осы томдарға келетін болсақ, біз осы томдардан өзімізге көп деген скачивать ете аламыз. Жаңағы өзімізге жазып, сол сабақтарды өтіп оқуымызға болады. Да? Енді 8-ші томда қараңыз, 20 доллар, және қосымша 7 доллар бонус деп екен. 9-ші том накопительный. Енді 10-ші том 30 доллар, плюс 30 доллар біз жерде сізге келетіні бар, және 17 доллар бізге бонус келеді екен. Ағай, мына бір нәрсені қараңызшы, жаңа айтып кетті, мына Артемиданың бірінші түскен жаңа 170 доллармен сіз мына бірінші столдан орын алып, және де 10-ші столға бірденен 162 доллар тұрады осы міне. Мынау бізде 162 долларды қолданып, құны бұл. Сіз отырсыздар ма? Бұл оның құны. Оныншы томның құны осындай. Яғни Артемидадан біз бірінші выплатадан осы 120 долларымызды, осы 120 долларға бірден 10-ші столға келсек керемет болады. Неге? Өйткені ар жағында біз бар болған 11, 12, 13, 14, 15 болды. Сонымен әлем бітеді біз үшін. Сіңіп отырсыздар ма? Енді ары қарай. Және де айтып кеттім. 3-4 орынмен келіңіз. 20 орынмен, 30 орынмен келіңіз. Бұл жерде шектеу жоқ. 30 долларыңызды нақты астыңызға бірінші келген адамнан аласыз. 17 долларға сіз бонус аласыз. 11-ші том накопительный. 12-ші томда 50 доллар аласыз, 10 доллар кураторский дейді. Яғни сізді жетелеген адамға түседі бұл ақша. Және де сіздің партнерларыңыз келсе, сіздің партнерларыңыздан да сізге түсетін ақша. 2 доллар благотворительный фонд, яғни қайырымдылық қорына, мұқтаж жандарға келетін мынау 2 доллар, да? И 46 доллар бізде бонус. 46 долларға біз қалаған жерден, қалаған жобадан ақша ала аламыз. Бірақ мына бір нәрсені ескеріңіз. Егер де сіз біздің кабинеттерімізден бір кабинеттен екінші кабинетке қаражат аударатын болсаңыз, ол тегін болады. Ал егер де сіз сол қаражат бонус ретіндегі мына бонустағы долларды аударатын болсаңыз, сіздің 10% ұсталынады. Не үшін оны істеген? Өйткені мына бонусты өзіңіз пайдаланып, барынша осы бизнестің рахатын көрсін деген ниетпен істелінген нәрсе. 10-ші том бізде накопительный жинақтау, 14-ші том 200 доллар. Ағай, қараңызшы, 200 доллар. 14-ші томға бірнеше күннің ішінде келуге болады. Санаулы күнде келіп 200 доллар, яғни 100 мың теңге ақша. Мен білетінім, 100 мың теңгені бір айда алмайтын, бірақ таңертеңнен кешке дейін жұмыс жасап жатқан қанш адам бар екен. 50 доллар кураторлық, яғни 25 мың теңге. Мен ойлаймын, ол да жаман емес.
25 доллар бізде, пожалуйста, благотворительный фонд уже. И 25 доллар был бонус. Яғни бізге келетін бонус. Тағы да қайталап кетем. Сіз қалаған жерден сол бонусқа өзіңізге орын ала аласыз. Онымен қосымша, мінекей соңғы 15-ші томға келіп жеттік. 15-ші томда бірінші келген адам 1,5 миллион доллар алып келеді. Мен білем, бұл жерде бірнеше күнде келген адамдар бар 15-ші томға. 300 доллар кураторға беріледі. Қараңызшы, 150 мың теңге сіз біреуге көмектескен үшін беріп отыр компания. 200 доллар фонд проекта, яғни біздің керемет администраторларымызбен біздің программистерімізге беріліп отыр. Ағайын, біздің программистермен біздің нелеріміздің өзін бір ойлап көріңіздерші өздеріңіз. 24 сағат бойы аптасына 7 күн кез келген кезде бізге хабарға, яғни егер де сізге көмек керек болатын болса, сіздің байланысқа шығып жатқан адамдар. 24 сағат бойы байланысқа шығып жатыр бұл адамдар. 24 сағат бойы біз өзімізге көмек керек болса тауып жатырмыз. Неге? Өйткені Аргоста сын жоқ. Аргоста шектеу жоқ, жеп айтып кеттім. Кез келген географиялық жағдайда тұрып жатыр адамдар. Біреулер мысалға таң атып жатса, біреулерді уже түн болып жатады. Түннің жартысы болып жатады. Вот сол адамдардың қай-қайсысы болсын байланысқа шықса, біздің админдеріміз және біздің программистарымыз 24 сағат бойы аптасына 7 күн бойы, 24 сағат бойы бізде байланыста отырып жатқан жағдайы бар. Вот солар үшін бізде мынау 200 доллар соған кетеді. Ол аздай біздің қазіргі мынау вебинарлардағы біздің табысталып жатқан, ойнатылып жатқан, мысалға ол жалы болып жатыр қанша адамда, 15 доллар, 10 доллар, 5 доллардан табысталып жатыр. Соның бәрін осы жерден осы 200 доллар жабады. 100 доллар благотворительный фонд, қайырымдылық қорында, 12 доллар бізде Артемидаға кетеді, және де 216 доллар Плутусқа келеді екен. Қазіргі таңда осы бірінші біздің немізден келетін қаражат. Ал екінші біздің адамымыз, және 1172 доллар бонусы батыр. Қараңыздаршы, бізде Титан деген керемет бір жоба бар. Титанда өте жақсы қаражат. Оның ішінде осы Титаннан да 1172 долларды бонусты клон алуға қолдануыңызға әбден болады. Және де екінші орын бізге әкеледі 3,5 миллион доллар. Бас аяғы бізде, оказывается, Олимптан келеді 5669 доллар. Бұның ішінде қандай қаражат кіріп тұр? Яғни мынау выплаталармен және кураторский. Кураторский да біз бірденен шығарып алатын ақша, сондықтан мен оны жаңағы жедел ақша деп, сол жедел ақшаны 5669 долларды біз шығарып алуға толық мүмкіншілігіміз бар. Ағайын, түсінесіздер ма? Осыны біз неге істемейміз? Және де қараңыз, мен мына жерде біреуден ұрлап алған дүнием бар, сол ұрлап алған дүниемді көрсете қояйын да. Так, не болып кетті мынау? Аха, қорқып кеттім ғой, бірдеңеден шығып кеттік қой деп. Қазір, аха, міне біреуден мынаны ұрлап алдым. Неге өзім әлі бұндайды істей алмаймын? Бірақ керемет дүние екен. Енді қараңыз, бірінші сто вообще гермес деген қалай айтсам, адам шақыра алмаймын деген жалқаулардың тірлігі екен. Енді қатты кетсем кешіріңіздер, мен бұл жерде жалқау деп айтқым келген жоқ. Бірақ дегенмен мен адам шақыра алмаймын деп қорққан адамдар, немесе болды мен адам шақырмаймын деп өзіне бір шешім қабылдағандар, асықпай сабыр түбі сары алтын деген адамдардың проектісі екен бұл гермес деген. Да, әсіресе мынау соңғы Альбинаның енгізген жаңалықтары керемет екен. Иншалла ол көпшілікке ұнап жатыр деген ойдамын. Неге? Өйткені қараңыз,
Бірінші келген кезде сіз 3 доллармен бұны бастайсыз. Қазіргі таңда уже келе алмайсыз. Бұл жерде бұл тіркелген адамдардың ғана құзырында болып жатқан дүние қазіргі. Екінші том бізге қараңыз. 3 доллар әкеледі екен. Үшінші том бізде жинақтау. Төртінші том бізге 6 доллар вывод деп қойыпты және 3 доллар бонус. Жаңа мен айтып кеткен қаз кез келген жобадан лон алуға мүмкіншілік. Бесінші томда сіз, пожалуйста, жинақтау и алтыншы томда қараңыз. 12 доллар аламыз. 5 доллар бонус и 5 доллар кураторға, яғни біздің көмектесу спонсорлық қаражатымыз бұл, 5 доллар. Жетінші том бізге 16 доллар әкеледі екен. Сегізінші том бізге 20 доллар, 10 доллар бонус, 5 доллар кураторский, 3 доллар благотворительный фонд және 4 доллар фонд проекта дейді. Қайырымдылығымыз көбейіп жатыр, яғни берушілердің қатарынан болдық. Енді 9-шы том бізге 30 доллар әкеп отырды. Қараңыз, 30 долларды аламыз да автоматты түрде, жедел түрде біз бермес екіге, яғни глобальная очередь өтіп кетеді екенбіз. Қараңызшы, бұның кереметтігі 60 мың адам бізде автоматты түрде осы жерде бірінің артында бірі келіп, не дейді, жұмыла көтерген жүк жеңіл деген қазақта принцип бар емес па? Сол жұмыла көтере, бір-бірімізді көтеріп отырып, біз осы қаражатқа қол жеткізе аламыз. Және екінші герместің бірінші томы қараңыз. 60 доллар әкеледі екен. Соның ішінде 16 доллар бонус, 10 доллар кураторский, 6 доллар благотворительный фонд и 8 доллар фонд проекта дейміз. Қараңызшы, осының бәрі бірінші герместен кетті. Так, гермес 2-нің бірінші томынан. Екінші том 150 доллар әкеледі екен. Және 5-ші томына автоматты түрде орын береді бізге. Қараңызшы, декатан бастап кетеміз. Ары қарай, 3-ші том бізге алып келеді. 400 доллар міне. Міне, мына 400 доллар деп тұр. 400 доллар деп тұр. Онымен қосымша 30 доллар бонус, 20 доллар кураторлық және 10 доллар біз қайырымдылық қорына жіберіп, 15 доллар осы жобаның қорына кетеді екен. 4-ші том 600 доллар. 600 доллар соның ішінде 100 доллар бонус, 50 доллар кураторский, 15 доллар благотворительный фонд и 25 доллар осы жобаның қорына кетеді. Енді 5-ші том. 5-ші том бізге 800 доллар әкеледі екен, ағайын, қараңызшы. Аз ақша ма? 800 доллар. Плюс 200 доллар бонус, 100 доллар кураторский, 20 доллар қайырымдылық қорына келеді екен, и 20 доллар осы жобаның қорына кетеді. 100 доллар кураторский, қараңызшы. Біз қанша адамға мүмкіншілік беретін болсақ, Алла бізге сонша мүмкіншілікті бізге де береді екен. Енді 6-ші том 1000 доллар әкеледі. 1000 доллармен қоса 250 доллар бонус, 150 доллар кураторский, 50 доллар благотворительный фонд и 50 доллар фонд проекта. Соңғы 7-ші том. 7-ші том бізге алып келеді. Бірінші келген адам 9400, екінші келген адам 15000 доллар әкеледі. Онымен қосымша 1000 доллар бонус, 500 доллар кураторлық, яғни 250 мың теңге тек кураторлық келеді. 75 доллар қайырымдылық қорына және 75 доллар фонд проектіға кетеді екен. Онымен қосымша декатаның бірінші томынан орын береді. Онымен қосымша реинвест. Реинвест дегеніміз не? Реинвест деген қайта бастайды. Яғни мына шығып кеткен орын міне ерге келіп тұрып, қайтадан осы нәрсені өтіп, қайтадан осы қаражатты алуға мүмкіншілігіміз болады. Онымен қосымша декатаның 12-ші томына сізге қон береді екен. Ары қарай 2-ші томына тағы да орын береді екен. Онымен қосымша осылай жұбай очередь жалғаса береді. Яғни бұнымен бітпейді деген сөз. Бас аяғы бұл жерден біз қанша қаражат алады екенбіз? Соны көрейікші. Айналдырған үш ақ проект, үш ақ жоба,
Üç roba bizge kere apkelet nakşan. Arlington 5569 dolar. Artemida da 470 dolar. Гермес 28337 доллар. Бұл жерге кіріп тұрған әр столдағы, әр томдағы біздің алатын ақша және кураторскийді қосып отырмын. Және бұл 3 жобамен сіз 34476 долларды тек қана бір орныңыз әкеле алады. Ал енді бірнеше минутқа ғана ойланып көріңіздерші. Егер сізде 10 орын болса, қанша болды ма? Яғни 340 000 доллар. 340 000 доллар. 340 000 доллар, егер де 10 орын болса. Бір орының өзі 34 000 доллардан астам ақша беріп тұр. Бұдан басқа не керек? Үйіңізден шықпаңыз, мына шілденің ыстығында жүрмеңіз деп кезіп далада. Бар болған үйіңізде отырыңыз, интернетіңіз болсын. Ерінбей алдыңызға қойған мақсатқа бойыңызды тіктеп жүретін болсаңыз, арбасқа шектеу жоқ. Бұл арбаса дайын. Тек қана алға. Бүгінге менің осы үш жобам баяндауымды тәмамдадым. Сіздердің сұрақтарыңыз болса, мен күтудемін. Сұрақтарыңыз болса, сұрақтарыңызға жауап берейін. Елу бір адам бар екен қазір. Біраз адам қосылған екен. Өте қуаныштымын. Өте қуаныштымын. Так, 51 адам болған екен бізде. Сұрақтарыңыз болмаса, онда розыгрышқа көшсек деген ойын бар еді. Өтініш, сұрақтарыңызды қоясыздар ма, сұрақ бар ма? Түсінікті болса, түсінікті деп жазсаңыз керемет болады екен. Мына вебинардың бір қиындығы білесіздер ма неде? Адамды көрмейсің, естімейсің, және де бір анау қараңғылықта жай үшін босына сөйлеп атқан адам сияқты боласың. Жоқ, Гермеске қазір тіркелуге болмайды жүрді бүгін. Уалейкум ассалам. Керемет инабат. Қуаныштымын бәріне түсінікті болатын болса. Рахмет. Так, сұрақ жоқ қой түсінгенім, да? Керемет. Ондай болса, розыгрышты бастаймыз ба? Ура! 51 адам бар екен бізде. Ал, онда розыгрышты бастайық. Бізде 51 адам бар. ID-ларыңызды дайындап отырыңыздар. Ал, бисмилла рахман рахим. 10. 15 доллар 10. Кім екен бізде 10? Көрейік. Ал, бисмилла рахман рахим, кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Бинара! Ура! Құтты болсын, Бинара! Бинара сіздің ID номеріңіз. Бинара ханым! Бинара ханым! Бинара ханым! Бинара ханым сіздің ID номеріңіз. Құтты болсын! Бинара ханым, срочно айди номеріңізді. 15 долларыңыз құтты болсын. Спонсоры немесе айди номеріңізді жібере қойыңыздаршы, Бинара ханым. 15 доллар Бинара ханым ұтты. Айдиыңызды жаза қойыңыз, Бинара ханым. Динара емес, Бинара ханым. Бинара. 10-ші боп тұрған Бинара. Міне, мынау Бинара. Экранды көріп тұрсыздар ғой.
Бинара ханым, сіздің айди номеріңізді күтудемін. Бинара ханым, қайдасыз? Спонсоры бар ма Бинара ханымның? Мүмкін ол кісінің интернеті болмай, немесе бір жаза алмай, клавиатураға доступы болмай тұрған шығар. $15 бізде Бинара ханымыпты. Теңдік 51. Қазір міне 53 болды. Мен бастар алдым, теңдік ханым қарап шыққан едім. Қазір 53, қазір 53 қып өзгертем уже. Бинара ханым, 15 арбыз, өтініш. Айдыңыз тастарсыз, жарайды. Екіншісін бастайын. Қазір 53 адам болдық. Алқысымына рахман рахим. 53. Керемет, соңғы қосылған 53-ші адам. Кім екен 53? Ең соңында тұрған адам. Анастасия Шикунова. Құтты болсын. Анастасия $10. Анастасия Шикунова. Анастасия Шикунова $10 ұтты. Анастасия, айдыңызды жіберіңіз, өтініш. Елена, Анастасияның айдыңызды жіберіңіз. Керемет, мен сразу жіберіп қояйын мынаны. Бинарсыз не керемет. Біз өзі негізі осы нені уақытты күтіп отырады ғой деймін. 16. Құтты болсын. 16. Кім екен 16? Көрейік. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. Бақыт Садвақасова 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 10, ой, кешіріңіздер. 16-шы екен ғой, кешіріңіздер. Так, басынан. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Гүлшара Хакимова $5 құтты болсын. Гүлшара Хакимова. Гүлшара Хакимова, өтініш айдыңыз. Құтты болсын қыздар. Минара, Анастасия, Гүлшара, құтты болсын. Өтініш айди номерларыңызды жіберіңіздерші. Отандастарым-ау, айди номерларыңызды дайындап отырмайсыздар ма? Осыған орай мен бір хадис айтып кеткенім деп атыр. Хадис болғанда ол біздің мұсылманда емес, ол негізі керемет. Қазір Гүлшара жіберемін. Бүкіл ел тасаттық жасаған екен. Тасаттықтың не екенін білесіздер ма? Тасаттық деген бұл Алладан жаңбыр сұрап, бүкіл ауыл болып не істейді? Құрбан шалады. Сөйтіп тасаттық жасағанда
Ол құрбан біздің мұсылманда, ал енді католиктарда ол... Сене күні Аллаға жалбарыну үшін сол церквіге барған кезде, ертеңіне бәріміз бүкіл ауыл болып Аллаға жалбарынамыз деп неғылады. Алладан жамыр сұраймыз деп. Ертесіне сол церквіге тек қана бір бала зонтик әкеледі, қалғандар бәрі зонтиксіз келеді, көрдіңіз бе? Яғни біз үміттенеміз, біз сұраймыз, яғни біз сұраймыз, біз тілейміз, бірақ сенбейміз деген сөз, көрдіңіз бе? Тек қана сол зонтигін алып келді. Енді қараңыз ағайын, маған бинараның айтары керек, құтты болсын. Мен сіздермен бір арнада, бір сәтте бірге болғанына өте қуаныштымын, және де Аллаға мың қайтара шүкір айтам. Аргус жасасын, бірге болайық, бай, қуатты болайық. Аман болыңыздар!